Нұрсултан мектептері жаппай қашықтан оқуға көшірілуі мүмкін. Ал қаладағы ірі сауда орталықтарына тәулік бойы жұмыстеуге рұқсат беру мәселесі қарастырылып жатыр. Петропавл болса, дүйсенбіден бастап блок бекеттердің құрсауынан босайды. Ал Қарағанды өңірінде сауда ойын сау орталықтары мен базарлар демалыс күндері ашық болады. Шектеулерге қатысты аймақтардағы жалпы ахуал қандай? Шолу жасаған тілшіміз Саят Ермек баяндасын. Болжан бойынша Нұр-Султандағы білім ұялары дүйсенбіден бастап 90-ның аяғына дейін жаппай карантинге жабылуы мүмкін. Мемлекеттік мектептерде, жеке меншіктері де. Бас шаһардың бас санитарлық дәрігері өткен тәулікте инфекция 14 елордалық оқушыда расталды дейді. Ең қызығы, олардың 11-і індетті мектеп қабырғасында емес, үйде білім алып жүріп жұқтырған. Қыркүйектен бергі статистикада осыны көрсетіп отыр. Дей тұрғанмен жауапты департамент оқу процесін толықтай онлайн форматқа ауыстыруды дұрыс деп тапқан. В связи с тем, что ежедневно продолжается регистрация оқушылар мен мұғалімдер арасында COVID-19 жағдайларының тіркелуі күн сайын жалғасып жатқандықтан меншік түріне қарамастан мектептерді қашықтан оқыту жүйесіне көшіру мәселесі қарастырылып жатыр. 10-шы желтоқсандағы жағдай бойынша Нұр-Султандағы 20 мектепте оқу процесі 14 күнге онлайн режимге ауыстырылды. Күнігеше басқаланың қызыл аймақтан бірақ шыққаны мәлім. Бұған қарамастан аумағы 2000 шаршы метрден асатын әрі сауда орталықтарына 24 сағаттық режимге көшуге рұқсат беруде жоспарда. Сонда кешкі тұрым жұрт сауда жасап үлгеру үшін супермаркеттерге ағылып топтаспайды деп көсілді Көлгінов. Әсіресе жаңа жыл қарсаңында нақты шешім Пралиеваның әлі жарияланбаған жаңа қаулысында жазылады. Петропавлда бір айлық қатаң карантиннен кейін індеттің беті қайта бастаған сыңайлы. Сондықтан дүйсенбіден бастап солтүстік шаһарды қоршаған 5 блок бекет алынып тасталады. Келер аптадан қалашылық қоғамдық көлік демалыс күндері де қатынайтын болады. Ауданаралық автобус маршруттары да жолға шықпақ. Кітапханалар, мұражайлар, театрлар мен діни нысандар қайта ашылады. Демалыс және мереке күндері сұлулық салондары да клиенттерді қабылдай алады. Дамханалар мен мейрамханалардың иелерінің сұрауы бойынша жұмыс уақыты 22:00 дейін ұзартылады. Жексенбі күні тек тамақты жеткізумен ғана айналыса алады. Фитнес және спорт залдар, бассейндер, спорттық нысандар, балаларға білім беру мекемелері сенбі күні де жұмыс істей алады. Қарағанды өңірінің билігі де демалыс күндеріндегі локдаунды әжептәуір әлсіретті. Ертеңнен бастап барлық сауда нүктелері мен базарлар демалыс және мереке күндері де ашық болады. Тек кешкі 5-ке дейін. Қызылорда облысында апта бойы күнделікті 2-3 науқастан ғана қауіп тіндет анықталып жатыр. Сондықтан бас санитарлық дәрігері дәмхана мейрамханалардың жұмыс уақытын түнгі 11-ге дейін ұзартты. Нысандар тек жартылай толық болуы тиіс, ал той-томалақ корпоративтерге баяғыша қатаң тыйым салынған. Саят Ермек, Атамекен, бизнес арнасы.